Биыл елімізде баспана бағасы қымбаттауы мүмкін. Бұған ең біріншіден зейнетақы жинағының бір бөлігін пайдалану туралы заң себеп. Осыған байланысты жылжымайтын мүлік сатып алам деушілердің саны 10%-ден 20%-ке дейін күрт өседі деген болжам бар. Сарапшылардың пікірін біліп қайтқан тілшіміздің бейнематериалына назар салыңыздар. Елімізде баспана сатып алуға деген сұраныс жыл сайын артпаса кеміген емес. Өткен жылы 94737 тұрғын үй пайдалануға берілген. Биылда баспаналы болғысы келетіндер көп, бірақ баға қымбаттайды дейді сарапшылар. Оның да сан түрлі себептері бар екен. Ең алдымен елімізде 720 мыңнан астам адам зейнетақы қорындағы қаражаттарын пайдалануға мүмкіндік алып отыр. Кез келген өзгеріс бұл нарыққа әсерін береді міндетті түрде. Сол себепті жылжымайтын мүлік нарығына әсерін тигізеді деген сенімдемін. Бірақ өсуі енді 10-15% болуы мүмкін. Одан ары өсуі енді мемлекет тарапынан реттелуі мүмкін. Бірақ қазір байқап отырсаңыз, 90-нан бастап нарық 8-10%-ға дейін өсіп отыр. Сол себепті әсерін тигізеді. Және де бағасы қымбаттайды. Елімізде тұрғын үйдің бағасы өткен жылдың екінші жартысынан көтеріле бастаған. Оған әлемдік пандемияның да әсері болыпты. Яғни құрылыс қарқыны бәсеңдеген, шет мемлекеттерден әкелінетін құрылыс материалдарының тапшылығы, уақытында жеткізілмеуі, жұмысшылардың карантин шектеулеріне байланысты ауысыммен жұмыс істеуі ықпалын тигізген. Тұрғын үйдің бағасы қымбаттай бастады, жаздың ортасынан бастап. Не себепті деген қарайтын болсақ, оған негізгі әсер еткен себеп ол мемлекеттік бағдарламалар болды. Әсіресе мынау Алматы жастары деген бағдарлама. Сол кезде, мысалға, 3 мыңға жуық адамға тұрғын үй берілді. Сарапшылар жаңа жобаның баспана нарығына қаншалықты әсер ететіні мамыр айында белгілі болады дейді. Зейнетақы қорындағы қаражатын алушылардың басым көпшілігі бұған дейін алған ипотекалық қарыздарын жабуға тырысады. Кейбірі ақшаны емделуге жұмсайды. Ал үй сатып алғысы келетін азаматтардың саны 100 мыңға жуық. Сондықтан баспана бағасы қатты қымбаттамайды дейді мамандар. Жандос Айтбайұлы, Әбен Нарымбаев, хабар 24, Алматыдан.